Биыл қаладағы 13 мектепке күрделі жөндеу жұмысы жүріп жатыр. Бұл үшін республикалық бюджеттен 2 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінген. Бүгінде мердігерлер анықталып, өз жауапкершілігіне алған нысандарға жұмыс жүргізіп жатыр. Біздің түсірілім топ нөмірі 39-шы жалпы білім беретін мектепке барып қайтты. Толығырақ тілші материалында. Біз болған білім ордасының айналасы құрылыс алаңына айналған. Атшаптырында аумақталып жатқан мектептің сыртында да ішкі бөлігінде де жұмыс қарқынды. Бұл шаруаны мойналған мердігер жаңа оқу жылына дейін аяқтаймыз деп сенімді сөйлейді. Сыртқа әрлеу жұмыстары, фасадының жұмыстары және ішкі әрлеу жұмыстары, спорт залдың бәрінде жылу жүйесі жүріп жатыр жұмыстар. График бойынша уақытылы үлгеріп келедік. Тапсыру мерзімі договор бойынша 10-40. Бірақ біз жоспар бойынша 20-шы тамызда тапсырамыз деп жоспарлап отырмыз. Айта кетейік, күрделі жөндеу жұмыс үшін ел қазынасынан 110 миллион теңге қаржы бөлінген. Мердігер адам күшінен қажетті материалдардан кедергі жоғын айтады. Жалпы еңселі білім ордасы 1980 жылы пайдалануға берілген. Мұндай ауқымды жөндеу жұмысы бұрын соңды болмаған. Мектебіміздің негізгі жобалық қуаттылығы 1200, қазірге 1000-ға жуық бала білім алып жатыр қазіргі таңда. Енді көптен күткен күрделі жөндеу. Өздеріңіз жа көргенде мектептің қасбеті, спорт зал, 1-ші, 2-ші, 3-ші қабат дәліздері жөндеуден өтеді. Енді 1-ші қыркүйекте бұйырса біздің білім алушыларымыз әдемі, әсем, жаңа ғимаратқа келеді деп сенім артамыз. Қазір таңда енді барлығымыз да қуаныштымыз, ата-ана да, мектеп ұжымы да, білім алушыларымыз да осы күрделі жөндеуге үлкен қуаныш үстіндеміз. Әрине, мұғалімнің де оқушының да жаңарған мектепте қызмет етіп білім алғаны үлкен қуаныш. Бүгінде қала бойынша дәл осындай 13 білім ордасына күрделі жөндеу жұмысы жүріп жатыр. Негізгі жұмыстар ішіндегі осы мына ішкі сыртқы әрлеулер жұмыстары, мына жолдарды дұрыстауымыз, мектепке кіреберіс жолдарын және ішкі мына су құбырлары, электр жүйелерін монтаждау жұмыстары, сондай жұмыстардың барлығы жүргізілуде. Енді осы жұмыстардың барлығы күрделі жөндеу графикке сәйкес, кестеге сәйкес осы тамыздың 20-сына дейін аяқталу жоспарланып отыр. Апта сайын, аптасына екі рет біз соның барлығын өзіміз қадағалап отырмыз. Барлық жұмыстардың жүргізіліп отырған қаражаттары өзіндерінің жұмыстардың жүргізілуі бойынша, акттарын беру бойынша қаражаттар уақытылы бөлініп отыр. Мамандардың айтуынша, биыл қаладағы білім ошақтарында жөндеу жұмысының көлемі өткен жылмен салыстырғанда анағұрлым көп. Яғни мемлекеттен жеткілікті деңгейде қолдау бар. Тек үйлестіріп, уақытында сапалы етіп аяқтау өзімізден. Аталған 13 мектептің күрделі жөндеу жұмысы үшін ел қазынасынан 2 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Дархан Мектепбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.